Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді, оңай әрі қолжетімді ингредиенттермен әзірленетін кестелі құймақтардың рецебімен бөлісемін. Қажет ингредиенттер тізімі осы видеоның астында көрсетілген. Шұңғыл ыдысқа жұмыртқа, қант, тұзымызды қосып венчикпен араластырамыз. Достар, каналға тіркеліп лайк басып, видео рецепттерді өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Одан кейін жылы сүтімізді қосамыз. Ұнымызды бірнеше бөліктерге бөліп, ақырындап қоса бастаймыз. Келесі ыстық суға 1 шай қасық содамызды қосып араластырып, массамызға қосамыз. Ең соңында сұйық майымызды қосып, жақсылап араластыруымыз қажет. Массамыз сұйық болып шығады. Пісіруге арналған қажет заттарды дайындап аламыз. Құймақ пісіретін табамызға сұйық майды құйып, пештің астын жоғары деңгейге көтеріп, жақсылап қыздырып алуымыз қажет. Құймақтарды пісіру барысында оттың асты қатты қызып тұруы қажет. Мысалы, менің индукциялық пешімде 9-ға дейінгі деңгей бар. Мен соның 8-ші деңгейінде пісіремін. Көш жүре түзелер демекші, бірінші құймағымыз ойдағыдай шықпаса ештеңе етпейді. Осылайша құймақтарды құйып, бірінен кейін бірін пісіріп аламыз. Жоғарғы отта пісіру себебіміз құймақтарымыз осындай кестелі, әдемі оюларымен шығады. Осындай әдемі, өте жұмсақ құймақтарды міндетті түрде жасап көріңіздер. Әртүрлі тәттілермен ұсынсаңыз болады. Джем, варенье, қаймақ, қойытылған сүт. Ал балаларға болса, ортасына ірімшік пен қаймақты араластырып жағып берсеңіз болады. Балаларыңыз бен жақындарыңызға өте қатты ұнайтынына сенімдімін. Міндетті түрде әзірлеп көріңіздер. Достар, пайдалы болсам, видеом ұнаса, лайк басуды және келесі видео рецепті өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Сіздермен болған Айзада, сау болыңыздар.